ал тайвань метросында жарылған пойыз вагона отқа ұраны портал апат өртке ұласты соңғы мәліметтер бойынша 21 адам жараланған Көгерлер жарылысты біреу әдейі жасады деп отырып. айтуларынша жарылыс болардан бұрын вагонға бір адам кіріп қол басын тастап өзі шығып кеткен оқиға орнына жеткен өрт сөндірушілер қызыл толықтай өшірді істің анық қанығы тексеріліп жатыр